Жамбылда әкімдікке қарасты мекеме басшылары қызметтік көліктерді жекеге сатып жіберген үшін сотталды. Талас ауданының тазалығына жауапты таза Талас кәсіпорнының басшысы мен орынбасары 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Коммуналдық мекемеге жауаптылар 5 жылдан бері теңгерімде тұрған 4 көлікті заңсыз есептен шығарған. Талапқа сай арнайы аукцион өткізбеген. Құжат жүзінде жарамсыз көлік ретінде көрсетіп, есептен шығарған. Олар мемлекет мүлкін талан-таражға салу арқылы 22 миллион теңге пайда тапқан.